Атыраулық 250 оқушы Астанаға саяхаттамақ. Олардың жүзі кеше кешкісін жолға шықты. Рухани жаңғыру бағдарламасының «Менің отаным Қазақстан» жобасы аясын жүзеге асыруға бағытталған экскурсияны Атырау облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы ұйымдастырды. Оқушылар басқаладағы күндерінде елорданың сәулетті ғимараттарын аралап, тарихи мәдени орындарға барады. Сондай-ақ Экспо 2017 кешенінде болып, жасыл энергия көздерімен жақынырақ танысады. Бұл сапар оқушылардың мектеп бағдарламасындағы химия, биология, жаратылыстану пәндеріндегі теорияларды тәжірибеге алмастырып, ғылыми қабілеттерін дамытуына мүмкіндік ашпақ. Астанаға бұрын барып көрген жоқпын, бірақ осы енді барамыз ғой, бірақ деген білмеймін, бір тамаша көңіл күй болып тұр. Мен үшін ертегі де қала, мен Астанаға баруға асықпын. Бұл экскурсиялардың өзінің требованиялары болады. Сол бойынша бізде бүгінгі күні осы 100 балалардың жетекші мұғалімдері бар, өзінің қарайтын мед бекесі бар. Барлық жергілікті санитар-эпидемиологиялық служба дейді ғой, сол менде бірге мақұлданған.